Тәуелсіздік алғалы бері Қазақстан экономикасына шетелден 300 миллиард долларға жуық инвестиция тартылды. Елімізге қаржы құюға Нидерланды, АҚШ, Швейцария, Франция сияқты мемлекет аса қызығушылық танытқан. Осы жылдың маусым айынан бастап Қазақстан Еуропа экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы инвестиция жөніндегі комитетінің мүшесі болды. Телекөпір барысында Павлодарда жоғары қайта бөлудің екі жаңа алюминий өндірісі басталды. Бұл жоба бойынша жылына 36 мың тонна шындалған алюминий Қазақстан кәсіпорындарына жеткізіледі. Отандық өнім өз жеріміздегі автокөлік шығаратын зауыттармен қатар Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне экспортталады. Сонымен қатар шетелдік қаражаттың көмегімен Химфарм акционерлік қоғамының 4-ші цехі да жұмысын бастады. Бірлескен жоба қатарында тампонажды цемент шығаратын Гежуба шиелі цемент компаниясы да бар. Сонымен қатар ұлттық мұнай химия технопарк аумағында газ химиялық кешеннің құрылысы басталады. Жобалардың барлығы өте қажет бізге, өте қажет. Әсіресе мынау газохимиялық комплексті айтатын болсақ, өте үлкен қаражат жұмсалып, өзімізге газдан тиісті заттарды алайық деп отырмыз. Қытай компаниясымен бірге жасап жатқан өндіріс өте қажет бізге. Бұл жаңадан шығарған тампонажный цементсіз біз мұнайды шығара алмаймыз. Бұның барлығын біз импортпен алып отырдық. Енді қазір мінекей импорттан ажырап өзіміз жасайтын болдық.